Баршаңызға сәлем, сіздермен Жанар Баймұрзаева. Бүгін 9-шы сынып оқушылары үшін тотығу-тотықстану реакциялар бөлім бойынша жиынтық бағалы тапсырмаларын орындайтын боламыз. Бірінші тапсырма: төменде қосылыстардағы элементтердің тотығу дәрежелерін тап. Жазайық. Нөмір бірінші тапсырма. Бірінші затымыз калий 2, хром 2, O7. Оттектікі тотығу дәрежесі -2, калийдікі +1. 14-тен 2-ні азайтып, 2-ге бөлсек, +6 шығады. Келесі фтор 2 0 болады, себебі жай зат ретінде тұр. Марганец 2, O7, оттектікі -2, марганецтікі +7. CO2, оттектікі -2, көміртектікі +4. HNO3, оттектікі -2, сутектікі +1, азоттікі +5. Келесі қосылысымыз магний SO3, -2, оттектікі, магнийтікі +2, күкірттікі +4. Калий OH, сутектікі +1, оттектікі -2, калийдікі +1. SO3, оттектікі -2, күкірттікі +6 болады. Келесі екінші тапсырма: мына терминдерге анықтама беріңіз. Тотығу дәреже дегеніміз бұл әр атомда болатын шартты зарядтың сан шамасы. Келесі тотықтырғыштар дегеніміз электрон қосылатын заттар. Өзіне электрон берсе тотықсыздандырғыш, ал қосылса тотықтырғыш болады. Тотығу және тотықстану процестерін және мәндерін анықтаңдар. Хром +3-тен +4-ке айналу үшін -1 электрон беру керек. Демек, бұл тотығу процесі болады. Келесі өзіне 2 электрон қосып алу керек. 0-ден -2-ге дейін күкірт өзгеру үшін бұл процесс тотықсыздану болады. Мына жаққа жазайық, мұнда суретке жақсы жазылмай жатыр. Тотықсыздану. Келесі процесте өзіне 2 электрон қосып алады. Тоже бұл тотықсыздану процесі болады. Келесі реакциялар теңестірейік. Нөмір 4-ші тапсырма. А нұсқасы H2S плюс хлор 2 тең H хлор плюс S. -2-ден 0-ге дейін өзгеріп тұр, 0-ден -1-ге дейін өзгеріп тұр. S -2-ден 2 электрон беріп, S 0-ге өзгереді. Хлор 2 0-ден өзіне 2 электрон қосып алып, 2 хлор -1-ге дейін өзгереді. Тотығу процесі, тотықсыздану процесі. Теңестірейік. H2S бұл жерде тотықсыздандырғыш. Ал хлор 2 тотықтырғыш. Келесі тапсырма. Б тапсырмасы купрум плюс HNO3 тең купрум NO3 еселенген плюс NO2 плюс H2O. 0-ден өзгеріп тұр, +2-ге дейін, +5-тен өзгеріп тұр, +4-ге дейін. Купрум 0-ден 2 электрон беріп, купрум +2-ге дейін өзгереді. Ал азот +5-тен өзіне 1 электрон қосып алып, азот +4-ге өзгереді.
Бірінші процесс тотығу деп аталынады, екінші процесс тотықсыздану. Электронды қарайтын болсақ, 2 ортақ есеге 2 болса, 1 мұнда 2 электрон қоюымыз керек. Азоттығына 2 қоюымыз керек. Азот значит 4 болып кетті. Мұнда 2 қоямыз, реакция теңеседі. Купром дегеніміз тотықсыздандырғыш. HNO3 тотықтырғыш болып тұр. Сұрақтар болса, комментарий бөліміне қойып кетсеңіздер, жауап беретін боламын.